Ойлайсың, бұл не? Не үшін қолданады? Қолыңнан ұстасаң болады, саған кішкене жақындап қояйын. Бұл, мен ойлаймын, бұны бұрынғы заманда өрт болған кезде осыны қолданған. Өрт сөндіру үшін қолданған деп ойлайсың, иә? Есіңе түспей жатыр ма? Иә, атын кеттім. Огнетушитель. Өрт сөндіруге арналған деп ойлайсың, иә? Иә. А, жоқ, бірақ ұқсас шынымен де, бірақ ол емес. Сүтке арналған ба? Бұл не? Не үшін қолданады? Бұны енді су құйып ішпейді ма? Негізінде Огнетушительге ұқсайды. Өрт сөндіруге арналған зат деп ойлайсың, иә? Газ сондай қояды. Сол газды осылай басып, ол газ шығады. Газ шығады, дұрыс негізінде. Оны соны газ оны содан мына жерге бутылканы қойып, оны ашады, содан оны басады. Содан ондан газ шығады да, сол газбен газовый су болады. Дұрыс айтасың, бұл сифон.